Атырауға тасқын су келді деген хабарлама жеткелі Махамбет ауданы Ақжайық ауылында қауырт жұмыс. Ауылдық әкімдікте тасқынға қарсы штаб құрылып, жауапты тұлғаларға участоктер бөлініп берілді. Ауыл жастары қалаға көшіп кеткен ақжайықтықтар да сенбі жексенбі күндері ауылға келіп, қол ұшын тигізуде. 1994 жылы орын алған су тасқынына қарсы жұмыстың басы-қасында жүрген, бүгінде зейнеткерлік жасқа жеткен Мәлік Тәжіғалиев халықты үрейге берілмеуге шақырады. Ауылдағы зейнеткерлер әйелдер мен кішкентай балалардың қауіпсіздігі үшін біразы басқа өңірлерге кетіп, ер азаматтар ауылды тасқыннан қорғауды қалтқысыз қызмет етуде. Ауыл зейнеткерлерін еңбекке жұмылдырып, жағдайы көтергендерін, саулығы көтергендерін ауыл жастарымен бірге қоян-қолтық жұмыс жасап жатырмыз. Даладағы вақтыдағы жігіттерді үндеу жариялап, көмекке шақырып, барлығы да сол келіп күн түн демей еңбек етуде. Қазіргі күнде өткіл ауылды қоршап бітіруге жақынбыз. Өрі суы келген жағдайда халықты эвакуациялау үшін мектеп ғимаратында арнайы орын дайындалған. Ауылдан 10-15 шақырым жерде орналасқан Шегенді өте бөрісі 4 түлікті эвакуациялау орны ретінде белгіленді. Бүгінде ауылдық ірі қараның 3-тен 1 бөлігі сол бағытқа шыққан. Ауыл әкімі Ақтұрлан Ермановтың сөзінше ауыл азаматтары жұмыла бөгет соғып жатқанымен жұмыс күші жеткіліксіз. Техника немесе бөгет соғуға қосымша күш қажеттігін айтты. Басталған күннен бері біраз еңбек жасалды. Ауылдың жастары мен қарттары мен бірлескен жұмыс жүріп жатыр. Бірақ енді адам күші шектеулі ғой. Таршауда халық. Соған байланысты біз енді ауданнан жоғары жақтан қосымша көмек күтеміз. Болса техникасы, болса адамымен мына естіп жатырмыз. Көрші ауылдарға әскери адамдар келіп жатыр екен, сондай адамдарды бізге де бөлінсе деп тілейміз. Айта кетейік, Ақжайық ауылында құжат бойынша 3 километр 800 метрдей бөгет бар. Оның 2 шақырым 500 метрі соғылды. 30 жыл бұрын соғылған бөгетті биіктетіп, топырағы нығыздалып жатыр. Бұл жұмыстарға 15-ке жуық техника, ерікті азаматтар жұмылдырылған. Қазіргі таңда егін мен мал шаруашылығы дамыған Ақжайық ауылында 1200-дей түтін тұрады. Қазыбек Айтқалиев, Махамбет ауданынан.